Әйел адамның үш тесігі бар деген сияқты, енді сүйетін бөлек, бала шығатын жері бөлек. Приемға маған 17 жастарда қыздар келеді, жүкті қыздар бар. Қоқысқа бала тасталды, өлі бала табылды. Мен айтам, овуляция болса, спермицид те салу керек, мүше қапты кию керек. Жыныстық қатынастағы инфекциялардан сақтайтын ол тек қана осы бір жол. Пайдалы подкаст, батырманы бас, мұнда бәрін таба аласыз, тақырыптар аралас. Сексуалдылық осы елімізде біздің аса өзекті да. Өйткені мысалы статистикаға қараса, Қазақстанда именно дамыған мемлекеттермен салыстырғанда 6 есе көп кәмелетке жасқа толмаған қыздар екіқабат болып қалады екен. Ол мысалы жаңағы жүктілік саны бойынша жылына ресми тіркелгеннің өзінде 1000 қыз кәмелет жасқа толмаған жасөспірім қыз аборт жасанды түсік жасатады екен да. И соның арасында мысалы 59 қыз сол жүкті болып қалғандықтан өз-өзіне қол жұмсап өліп кетеді екен. Ал ресми түрде мысалы тіркелмей қалған түрлер қаншама, иә. Сол мысалы біздегі мәселеде мысалы ата-ана барлығын ұят деп жауап тастайды да. Жалпы осы секс сауаттылық қалай жүргізілу керек біздің елімізде деп ойлайсыз? Нені талқылау керек? Бірінші, әрине, баланы мысалы 7 жастан бастап, қазіргі күндері қыз ұлдар, олар ерте дамып келе жатыр. Гормондықта ертелеу бұрынға қарағанда көп нәрсе көбірек біліп жатыр. Бұрын біз 11-12 жастарда бұндай нәрселерді білмейтінбіз. Қазір мүмкін теледидар, интернет болсын, басқа енді балалардан еститін шығар, көп керек емес ақпарат алады, дұрыс емес алады оны. Сондықтан дұрыстап, менің ойымша, мысалы, анасы қызымен сөйлесу керек, әкесі ұлымен сөйлесіп, керек нәрсе ақпаратты енді дұрыс түрінде түсіндіру керек. Мысалы, қыз балада, ұл балада өздерінің жыныстық мүшелерін білу керек деймін. Онда бірінші қыз бен ұл немен айырмашылығы қандай екен, соны түсініп, өзін зерттеу керек, оны білу керек. Содан кейін екінші жыныстық вторичный половой признаки деп айтамыз біз оны. Мысалы, қыз енді қыз болып, омырау өсіп деген сияқты, ұлдардың дауыстары өзгеріп, қыздың етек кірі келіп бірінші рет, осы туралы нақты сөйлесіп түсіндіру керек. Бұл қалай таза жүру керек, қалай гигиена деген нәрсені, қыз бен ұлдың айырмашылығын, қарым-қатынастығын, соның барлығын басынан осы, менің ойымша, қыздарды 9-11 жастар, қыздың енді мінезіне байланысты қаншалықты ол енді бұған даяр ма жоқ па екенін жайлап сөйлесе бастау керек. Ұлдарды енді соған да байланысты. Жыныстық қатынас туралы. Ол жаңағыдай нақты сезімге берілген, мысалы, еркек пен әйел екеуі жыныстық қатынасқа түседі деген сияқты. Ең бірінші сұрақ, қыздарды мен түсінгенімше, мысалы, менде де осындай болған, қызым енді 11 жаста, балалар қайдан пайда болады деген сұрақ болады. Бізде де таныстарымызда қыздар енді бір 2-3 сыныпта осылындай сұрақ қойған. Мен кішкене бірыңғайстанып қалдым, енді өзім гинеколог болсам да, енді өз қызыма қалай жауап беруге. Әрине басында айтасың, бұл іштен шығады, кіндіктен шығады деп айтатын. Содан кейін бір таныстарымыз кесар тілікпен бала босанған, оны сол кезде қызым айтқан, мен білем дейді, біреулер операция жасап шығады, екіншілер кіндіктен шығады деп осындай. Содан кейін бала енді өсіп келе жатып, біреуден естіді, маған бір күні келіп айтады солай. Мен білем дейді, ол кіндіктен шықпайды деп. Енді жақсы, оны мен түсіндім, оны түсіндіріп айттым, мен қалай болатын. Бірақ енді екінші сұрақ туындады, қалай бала оның ішіне түседі деп. Бір түсінгенім, егер де бала сізбен сөйлескісі келсе, сұрақтар қойса, сіз дұрыстап түсіндіріп айтуыңыз керек. А егер де сіз дұрыс айтпасаңыз, ол басқа жерден барып, сол ақпаратты алады, бірақ дұрыс емес түрінде алады. Қисық, қате, жалған. Ол дұрыс емес. Сондықтан жоқ, сөйлеспеймін, бұл ұят деген нәрсе болмау керек. Мен де содан кейін түсіндіріп айтам, көбінесе мысалы приемға келген кезде қыздар жаңағы тампон қоямын, мысалы, ем жасаймын, шара менен сұрайды, қалай мен кіші дәретке барам деп. Олар білмейді, өз құрысын, дене құрылысын білмейді қыздар. Жаңағы сиетін жері мен бала шығатын жер бір деп ойлайды олар. Көп сондай болады. Мен түсіндіріп айтам, анатомия, оны сіздер үйге барып, айнаны алып, өзіңіз түсіндіріп қараңыз, өзіңізді
жыныстық мүшелеріңізді білуіңіз керек деп түсіндіріп айтамын. Оны сіз ұялмауыңыз керек, ол қалай құрылғаныңызды білуіңіз керек, ол өте маңызды. Сондай нәрсе кездеседі бізде жұмыста. Тампон қандай жағдайға байланысты болады? Мысалы жаңағы қабыну болса, инфекция болса келіп ем алады қыздар. Уже жыныстық қатынасқа түскен қыздар, бірақ білмейді қай жол екенін. Жаңа сұрап жатыр дейсіз ғой, қалай сен деген сияқты. Енді нақты мысалы бірінші рет гинекологқа маған келді, мазок тапсырады, инфекция бар мысалы, мен оған ем берем. Нақты мысалы раствор құйып, кәдімгідей ем беріп, содан кейін тампонға май салып, дәрі салып саламын қынаптың ішіне. Сол кезде жиі сұрайды, қашан алпыстан кіші дәретке бара алмаймын ғой деп. Сол кезде немесе үйде мен телефонмен түсіндіріп айтамын, осылай жасаңыз деп. Сол кезде сондай сұрақтар қойғанда мен түсіндіріп айтамын, бұл әйел адамның 3 тесігі бар деген сияқты, енді сүйетін бөлек, бала шығатын жері бөлек деген сияқты, үлкен дәрет бөлек. Ол еркектерде 1 жол ғана, 2 жол ғана деген сияқты. Сондықтан оны түсіндіріп айту керек, оны білу керек қыздар. Оны ол үшін мен тағы да айтамын, өзімен енді өзін тексеріп, өзін білу керек қыздар, көру керек. Сондай ересек әйелдің өзі сондай қарапайым нәрселер. Енді ересек енді 25-30-ға дейін қыздар осындай қыздар болады. Мен айтам, жиі кездеседі. Сондықтан осындай лекциялар оқыған дұрыс, анатомияны көрсетіп, неден құралған, жатыр дегеніміз не, ұлдан айырмашылығы қандай, мысалы, оны түсіндіріп айту керек, оны көру керек қыздар. Жыл сайын сол анау белгілі сайттарда қоқысқа бала тасталды, өлі бала табылды. Сосын одан өзге мысалы ересек әйелдердің өздері де венерологиялық аурулардан, сосын мысалы жоспарланбаған жүктіліктен сақтанмағанда, сол жалпы сақталу жолдарын айтсаңыз, қандай сақталу жолдары бар және қайсысы ең дұрысы? Менің ойымша 14-15 жастан қыздармен сөйлесіп, жаңағы қалай сақтану жолдарын, қандай қауіп бар, жыныстық қатынас болса, себебі приемға маған 17 жастарда қыздар келеді, жүкті қыздар бар. Ата-анасымен келіп бір-екі рет сондайда кездестіргенбіз. Енді қалай бірінші жыныстық қатынас, әйел қыз бала жүкті болып қалды. Ол да өте қауіпті сондай. Ол анасына мен түсіндіріп айтам, бұл қызға мен енді жаңағыдай түсік жасатуға қалай құқығым жоқ, себебі 18-ге толмаған кісіні мен аламаймын деп. Рұқсат бересіз. Анасы келіп мен өте сондай сұраған, енді сіз түсініп тұрсыз ғой, бұл жаста қыз енді қалай босанады деп, ол да солай. Сондай қалай қиын жағдайлар туындайды. Сондықтан алдын ала қызбен түсіндіріп, қызбен ұлмен де сөйлесу керек. Жастарға жаңағы мүше қап ол өте қолайлы, себебі енді тумаған қыздар, содан кейін ең негізгісі әлі тұрмыс құрмаған, жыныстық қатынастағы инфекциялардан сақтайтын ол тек қана осы бір жол. Қалған әрине, егерде нақты бір жігіті болса, нақты мүмкін тұрмыс құрған қыз болса, гормоналдық жолдар бар. Олардың түрлері әртүрлі. Гормоналдық дәрілер, олар микродозированный. Қазіргі күндері енді өте аз гормон ішінде бар. Орташа гормондары, оны біз көбінесе ем ретінде қолданамыз. Контрацепция ретінде өте сондай аз гормоны бар дәрілер ыңғайлы. Олар жаңа қыздар көбінесе салмақ қосамыз деп қорқады. Ол миф деп айтамыз біз, себебі қазіргі гормондар олар бұрынғыдай емес. Олар қазір салмаққа әсер бермейді. Көбінесе жаңа пищевое поведение өзгерген кезде, енді қыз көп тамақ әрине ішсе, ол салмақ қосады. А былай жоқ, ол гормондық дәрілер, жаңағы егер дұрыс гормондық дәрілер біз қалай берсек, ол салмақ қоспайды. Содан кейін олардың түрлері бар. Кейбір гормондық дәрілер жаңағы ауырып келген етеккірге көмек болады. Екіншілер жаңағы безеу, қыздардың бетінде безеу көп болған кезде акне деп айтамыз, соған көмек беретін дәрілер бар деген сияқты. Біз өзіміз енді қызға байланысты, оның анамнезіне байланысты таңдап бере аламыз. Екіншісі, оны енді ең қиындығы күнде ішу керек. Күнде бір мезгілде ішіп тұру керек. Ұмытып кетсең, бұл ай сақтану керек. Сондай кішкене қолайсыз жағдай. Содан кейін енді бағасы қымбат деп айтпаймын, бірақ әртүрлі енді.
қазір енді босанғаннан кейін әрине қыздарға спираль салға болады. Жатыр ішілік спираль ол ыңғайлы, қандай ыңғайлығы бар? Ол әрине бір рет салдың, біріншіден арзан, екіншіден 4-5 жылға дейін ұмытып кеттім бәрін. Ол өте ыңғайлы. Бірақ мен былай қалай таңдау керек, қайсы ыңғайлы деп сұраған кезде, кімге қайсы ыңғайлы? мен былай айтамын, егер де мысалы сіз 1-2 жыл ғана сақтанып өзіңіз ойлап жүрсеңіз, келесі жылы босанам деп, енше спиральдің салғаны дұрыс емес. 1-3 жылға дейін деп ойлаймын. Олай болса, сақтану жолдары жаңағы гормоналдық жолмен болады, немесе мүшеқап болады, немесе календарный метод дейді. Календарный деген нақты өзінің қай күндері, овуляция келетін күндерін, сол күндер жыныстық қатынас болмай, қалған күндер ғана мысалы сақтанып жүруге болады. Оны бөлек түсіндіріп жіберемін. Егер де 3 жылдан мысалы бір әйел 2-3 баласын туып тастады, енді бір 5 жыл тумаймын деп айтса, немесе мүлдем босанбайтын болса, әрине ол кісіге жаңа спираль өте ыңғайлы болады. Спиральдің өзінің салғанда бірінші міндетті түрде УЗИ түсіру керек, содан кейін инфекцияға тапсыру керек, мазок тапсыру керек. Себебі ең негізгі бұл ыңғайсыздығы спираль салған кезде мысалы мазок таза болу керек. Себебі спираль біз сыртынан ішіне қаратай саламыз. Жатырдың іші ол таза жер деп саналады. Енді қынап нестерильная зона деп айтылады, ал жатырдың іші стерильная. Соған біз салған кезде әрине бұл инфекция түсу қаупі бар. Міндетті түрде инфекцияға тапсыру керек. Содан кейін бір айына басында мүмкін 2-3 айда бір рет анализдер тапсырсақ, қан мен ферритинге, гемоглобин мен ферритин көру керек. Себебі оның үлкен бір жағымсыз жағы ол өте ұзақ ете кіргеледі. 10 күнге дейін ете кіргеледі. Ол ұзақ ете кіргелсе қыздың анемия болады. Жаңа ферритиндер түсіп кетеді, гемоглобин түсіп кетеді. Сондықтан соны қарап, керек болса уақытылы ем алу керек ол қыздарға. Абылай өте ыңғайлы, егер келсе, бір қыздарға жағады, бір қыздарға жақпайды, ішім қатты ауырды дейді. Бірінші 1-2 ай қадағалап көруге болады, 1-2 айда болады кейде ауырып келеді. Содан кейін кішкене үйренгеннен кейін дұрыс болып кетеді. Сондықтан спиральдан да қорқудың қажеті жоқ. Оны салуға болады, ол өте ыңғайлы сондай жол. Сол жолдары, содан кейін календарный метод деп аталады. Календарный деген, оны сіздер, егер де сіздің етеккіріңіз нақты уақытылы келсе ғана қолдануға болады. Уақытылы деген айына бір рет келіп тұру керек. Нақты бір уақытта? Бірақ көбінесе бір қыздарда болады, әр 21 күн келуі мүмкін. Бір қыздарда әр 35 күн келуі мүмкін. Ол да уақытылы. Бірақ біреулерде қысқа, әр мысалы айдың басы соңы, бірақ 21-ден аз болса, ол дұрыс емес. Немесе 35 күннен көп болса, ол да дұрыс емес. Осы етеккір айына бір рет келіп тұру керек. Овуляция деген жаңағы, мысалы, айдың ортасын алсақ, бір қыздың көбінесе 28-30 күндік етеккір болса, тура ортасы овуляция болады. Орташамен қыздарда сол күндері ұрық шығатын күндер. Сол күндері қауіпті күндер деп саналады. Сондықтан сол күндерін нақты белгілеп, өзі тест овуляцияны тексеретін тест бар, немесе өзінің белгілер бар, соны белгілеп, сол күндер сақтануға болады. Бірақ әрине ол енді 100% емес, мүмкін дәрігерге барып, бірге күндерін белгілеп, солай сақтануға да болады. Ең қауіпсіз түрі деп аталады. Тағы да спермициды деген бар. Ол свечалар. Мысалы енді ол қызға мүмкін гормон ішуге болмайды, мүмкін әртүрлі енді жағдайлар болады. Спермициды деген жыныстық қатынастың алдында бір 5-10 минут бұрын свече салады. Бұрын Форматекс болған, қазір Леди деген свече бар. Соны алып салып, ол нақты сперматозоидтың қалай жояды. Содан кейін жүктілік бермеуге тырысады. Бірақ ол 100% емес, 100% нәрсе ештеңе жоқ. 100% жаңағы гормондық контрацепция, егерде қыздар олар жаңағы уақытылы ішсе ғана. Сондықтан, бірақ ол да жақсы, мысалы, мүлдем сақтанбағанға қарағанда ол да дұрыс. Мен айтамын, овуляция болса, спермицидте салу керек, мүше қапты кию керек деген сияқты. Барлық жолдарын ұстау керек. Мүмкін біреу көмектеседі, себебі жастардың енді ағзалары жақсы ғой. Қыздар тез көтеріп қою мүмкін. Сондықтан оны енді кішкене сақтану жолдарын ойластыру керек. Енді мысалы
қыз жүкті болып қалдық дейік, иә, енді етеккір келмей қалды. 2-3 күн, содан кейін өте маңызды етеккірді білу керек. Оны қалай білуге? Енді қазіргі күнде қалай өте көп жұмыс қыздар ұмыт кетуі мүмкін. Гаджеттерде бізде смартфондарда приложениялар бар. Ыңғайлы етеккір деп. Мой календарь деген бар, фло деген бар, мой менструальный календарь деп атаулары өте көп, ыңғайлы. Соны қондырып алу керек те. Сіз етеккір енді басталған кезде құрып басып қоясыздар. Бүгін басталды деп. Екінші мысал аяқталды деп. Содан кейін ай сайын басып тұрсаңыз, ол сізге шпаргалка сияқты сізге көмектеседі. Бүгін кеше етеккір келмеді деп, мысалы, задержка деп береді. Немесе нақты қай күндер жыныстық қатынас болды, сіз жазып қоясыз, болды деген сияқты. Олар қауіпті күн жоқ па деп сізге көмек береді. Өте сондай ыңғайлы нәрсе. Соны біле жүріңіздер, жастарға айтқым келеді. Соны егер де сондай календарь болмасын, мысалы 18-де етеккір келу керек, келмеді. Мысалы, не істеу керек? Бір күн күтесте бірден барып тест жасайсыз. Мен айтам қыздарға, тест жасаңыздар, егер де жоспарламаға болсаңыз. Тест ең басында екінші жолағы сондай осал болып көрінеді. Ол жүктіліктің басы деп белгілеуге болады. 1-2 күн күтесте қайттан қайра тапсыруға болады. Егер де жаңағы екінші жолағы нақты көрінсе, бірден дәрігерге жүгіру керек. Себебі ерте келсеңіздер, ертерек дұрыстау болады да енді. Пайдалы подкаст, батырманы бас. Осы жаста, ересекте, жаста қызығып көретін Netflixте Sex Education, секс сауаттылық деген сериал бар. Сонда мысалы жаңағы 2 жасөспірім бала мас күйінде жыныстық қатынасқа түседі. Сосын таңертең екеуінде де есінде де жоқ та. Типа мүше қап қолдандық па, қолданбадық па деп. Сосын екеуі онда аптекаға барып, экстренный контрацепция ала салайық деп келіседі та. Алдын алып қорғанайық деген сияқты. Мысалы сондай жағдайлар шетелде енді жақсы біледі да. Біздің мемлекетте ересек адамдардың өзі сондай құрал бар екенін біле бермейді. Жалпы сол туралы айтып өтсеңіз. Экстренный контрацепция, иә, бұл мәселені айту керек, себебі кейбір қыздар осы экстренный контрацепцияны олар күнделікті қолданады. Ол да дұрыс емес. Ондай бар. Бұрын Пастенор болған, қазір СКПЛ деген 2 түрі бар. Олар мысалы қандай айырмашылығы бар ма? Жоқ, ол қазір аты өзгерген. Қазіргі күндері, мысалы, жыныстық қатынас қазір болса, одан кейін 72 сағаттың ішінде осы аралықта қабылдап үлгеру керек. Бірақ ертерек қабылдаса, жүкті болмауға көбірек шанс. Енді бұл пайдалырау болады. Егер де әрине 72 сағатқа дейін ең кешірек 70 сағатты қабылдаса, ол жүктілік бәрі болып қалуы мүмкін, егер де овуляцияның үстіне түссе. Сондықтан қалай болып қалды, бірден барып аптекадан алып қолданған дұрыс. Бірақ оны енді күнделікті контрацепция ретінде қолданбау керек. Ол өте көп гормоны бар. Кішкене етеккірдің жұмысын бұзуы мүмкін. Сондықтан ол тек қана осындай енді жылына 1-2 рет ғана болса, осылай қолдану керек. Шын мәнінде әрине контрацепция енді өзінің жаңағындай орынды контрацепция болса дұрыс. Бірақ оны білу керек. Жалпы ол қалай жұмыс етеді? Мына мысалы 2 жұп жаңағы жоспарланбаған, жаңағы сақтанбаған секс актіне түсті. Содан кейін мысалы бірден барып, сол уақытта 72 сағаттың ішінде үлгеру керек, барып алып соны ішу керек. Ол сол кезде жаңағы үлкен гормоны бар да, ішінде дозасы үлкен. Содан жүктілік бермейді. Бірақ жаңа етеккірді кішкене бұзады, қорықпау керек енді. Көбінесе өте жиі қыздар маған келеді. Мен осы СКПЛ іштім, етеккірім бұзылды, не істеймін деп, қанап кеттім деп. Ондай кездеседі. Сондықтан оны жиі қолдануға қажет жоқ. Бір жарты жылда мен айтам, 1 рет қолдансаңыз болады. Ештеңе етпейді. Енді жүктілік аборт жасатқанша осындай әрине дұрыс болады. Ал жалпы ешқандай денсаулыққа зияны жоқ? Зиян деп айтқанда енді көп гормоны бар. Көбінесе ешқандай енді жас қыздар ғой, көбінесе оны қолданатын. Зиян деп айтпаймын, бірақ енді жиі қолданбаса болады қолдануға. Пайдалы подкаст, батырманы бас. Ауылда мысалы жас мектеп оқушылары қорғаныс ретінде полиэтилен пакет бар ғой, соны қолданып жаңағы жыныстық қатынасқа түскен екен. Енді неге үйттіңдер десе, осы айтады екен, енді ауылда жалғыз бір ғана аптека бар, ол жерде тұратын сол баяғы апай, сосын ол бізді көрсе ертең ауылға өсек жаяды,
сосын енді полиэтилен пакетті қолданып жасадық деген сияқты жағдайлар айтады екен да. Мысалы мен ойлаймын да, жалпы бізде мысалы ақпаратты біліп тұр, иә, жалпы қорғану керек екенін біліп тұр мектеп оқушылары. Ал енді қолжетімділік жағынан проблема бар сияқты да. Мысалы мынандай жобалар жасаса ше, ай сайын мысалы ауыл-ауылды аралап, жаңағы контрацепцияларды таратып шығады. Сондай сияқты өзектілігі бар сияқты. Шынымен мысалы бізде өйткені ұят, былай деген сияқты көп табу темалар бар. Уақытта менің есімде мектепте оқып жүргенде ол кезде жаңағы спид вич деген ағылшынша, қазақша қалай екен есімде жоқ, бірақ соған байланысты біздің барлық балаларды кинотеатрға жинап, менің есімде сол туралы бірінші ақпарат мен сол кезде алғам. Сол жерде олар жаңағы мүшеқапты таратқан барлықтарына. Сондай мүмкін шаралар қолданса, ол да менің ойымша дұрыс болады. Себебі оның барлығы бірінші тиын ақша тұрады, екіншіден сіз айтқандай ауылда мүмкін ондай мүмкіншілік жоқ. Онда ойластыру керек, ол компаниялармен сөйлесіп, мүмкін нақты, енді ол қатты қымбат емес қой, онда жасауға болатын шығар. Ойластыру керек, я онда. Бағанадан біз осы секс сауаттылық, жаңағы қорғаныс жолдары жайлы айтып жатыр. Жалпы адамдар бұның насихат емес екенін түсіну керек сияқты да. Себебі жас өсіп келе жатқан балаларда, мысалы, біреулер ерте піседі, біреу кеш дамиды деген сияқты. Сол бәрібірде мысалы физиологиялық жағдай ғой. Мысалы, Абайдың өз кезінде сейсер жастар қателеспес деген сияқты. Бәрібірде оны ой, ұят, бұл деген насихат деп бүйтіп жауып тастаған орнына түсіндіру керек сияқты. Ол жасаймын деген бала, ұмтылып тұрған бала бәрібірде гормондар ойнап тұрғандықтан өз-өзіндерін ұстана алмауы мүмкін да. Сондықтан осылай мысалы қоқысқа бала тасталып жатады, немесе там аборт жасап өмір бақи өзі де там суицид жасап өліп кеткеннен гөрі осы мысалы осындай сауаттылық мәселелері жайлы көп айтылу керек сияқты, иә. Менің ойымша тағы да жаңағы ата-анасымен өте жақын болу керек. Ондай болып бірінші мысалы жыныстық қатынас басталды дейік, ерте басталды. Оның барлығын енді әртүрлі еркектер, енді жаңағы қыз жолда жігітіне сеніп қалды деген сияқты, жүктілік болып қалды. Бірінші ата-анасына, әке-шешесіне, мүмкін анасына айтып, бұл мәселені енді шешуге болады. Бірақ айтылмай, жаңа сіз айтқандай, өзіне қол жұмсап, мүмкін қорқып деген сияқты, ол да дұрыс емес. Сондықтан мүмкін бұл қайтадан әке-шешесімен бірге жұмыс істейтін, бірге бір-біріне сенетін, қорықпай сол кісілермен сөйлесу керек деп ойлаймын. Ол қайтадан көбінесе ана мен әкелеріне айтатын сондай сұхбат, кішкене жақын болу керек балаларға. Болмайды. Әрине солай айтқан оңай, болмайды. Ерте саған, солай ұят болады, осылай, шешінбе, андай үстіңді жауып жүр деген сияқты. Бізде тіпті мен өзім кішкентай кезімде андай телевизор көріп жатамыз да, сүйсе бастаса бітті. Жамайсың ба? Көзіңді жап. Сосын отырасың, мама, болған жоқ па? Қысқа шорти киме, мысалы, енді олмен бірге жалғыз қалма деп, енді осындай барлығын айта бергеннен кейін бала да солай қалыптасады. Ол ұят. Және запретный плод сладок дегенде, мысалы, тыйым салған сайын не екен бұл деген сияқты қызығушылық арта береді ғой былай айтқанда. Мысалы, Нидерландыда былай екен, садиктегі балаларда бүйтеткен да, мысалы, жыныстық мүшенің барлығы жайлы түсіндіріп тастайды да, 11 жастағы нидерландықтар уже там қорғаныс құралдарын түр-түрін біліп отырады екен да, мектептегі кәдімгі программа. Ал мысалы Швецияда 1900 қателеспесем 55 жылдан бастап осы секс сауаттылық мектептің программасына енген ғой. Жақсы. Менің ойымша сол дұрыс. Өзінің уақытылы қазіргі балалармен айтып тұрмын, етеккірлері де ерте келіп жатыр. Қазір қыздар бұрын мысалы біз мен қазір жаңағы жыныстық конституция соған байланысты. Жаңағы жоғары жыныстық конституция қыздар, олар кішкене ертелік дамиды. Етеккірлері де ерте келеді. Орташа жаңағы жыныстық конституция олар енді көбінесе сол 90% еліміз солай бірдей болады. Ал енді төмен жыныстық конституция оларда енді кішкене кешірек етеккірі мүмкін мүлдем келмеуі мүмкін, бұзылып келеді деген сияқты. Сондықтан қазіргі күндер жоғары жыныстық конституциялар өте көп. Қыздарым 9 жаста да етеккірі келуі мүмкін.
олар көп нәрсе біледі, олар бойлары да ұзын. Қазір қарасаңыздар, үлкен қыздар кетіп бара жатады, жастарын сұрасаң 9, 10, 11 осылай. Сондықтан ерте пісіп дамып жатыр. Себебі қазір енді тағамда кішкене басқа, экология да басқа, қазір жаңа интернет дейді, ми да басқа шадамайды. Мүмкін менің ойымша жаңа мектепте осындай программа енгізу ол өте дұрыс болады. Қымбаттым, каналға жазыл, қоңырауға бас, лайк қой, пікірің болса, коммент қалдыр. Сенен фидбэк болмаса, менің пайдалы дүниелермен бөлісуге шабытым болмай қалады. Аяма, ерінбе. Егер мазалаған сұрағың не ұсынысың болса, дайректке жаз, анонимдік сақталады.